Өткен жылы Теректі ауданына қарасты 19 ауылдық округте газ жүргізілген, сондай-ақ 18 ауылдық округтің 20 мыңға тарта тұрғыны таза ауыз сумен қамтылған. Бұл ауыл тұрғындарының 55%. Өткен жылы аудан көлемінде жолдың жөндеу жұмыстары үшін жергілікті бюджеттен 52 миллион теңге қаражат бөлініпті. Орал-Орынбор шекарасын жалғайтын тас жолдың 19 шақырымы жөнделген. Биылғы жылы Алғабас ауылына дейінгі тас жол бұқара халықтың игілігіне берілмек. Сондай-ақ бүгінгі таңда Теректі ауданында 578 ауыл шаруашылық құрылымдары еңбектеніп жатыр. Елбасы тапсырмасына сәйкес аудан көлемінде 20 ауыл шаруашылық кооперативі жұмыстануда. Олардың жетеуі 2017 жылы құрылған. Егістік жерді ұлғайту және агротехникалық әдістерді қолдану қолға алу шараларын еңбегі өткен жылы жемісті болды. Ауа райы қолайлы болуда жақсы өнім алуға мүмкіндік берді. 78 шаруашылық 122700 гектар алқап егістік салды. Жоспар 104.7-ге орындалды. Күздікке бөлінген 13 мың гектар толықтай дән себілді. Жалпы 72.175 гектар егіс көлемінен 75.150 тонна дәнді дақылдар, 13.811 тонна майлы дақылдар, 11.460 тонна көкөніс, картоп және бақша өнімдері жиналды. Есепті кездесу барысында аудан тұрғындары ауыз су мәселесін көтерді. Сондай-ақ азаматтар жолдардың жөнделуіне байланысты сауалдарын жолдаған еді. Аудан әкіміне қойылған сұрақтардың қатарында ауыл шаруашылық өнімдерінің саудасын көбейту мәселесі де сөз болды. Есепті кездесу барысында өңір басшысы облыс аумағында атқарылып жатқан мемлекеттік бағдарламалардың аяқ алысына тоқталып, Батыс Қазақстан облыс аумағында жүзеге асып жатқан елбасының тапсырмаларын жіпке тізді. Ажар Хамитова, Мирболат Жагипаров, Александр Грабарев, ТДК телеарнасы.